Қазақстан Республикасының қорғаныс министрі ауысты. Бұл лауазымды қызметке мемлекет басшысының жарлығымен Нұрлан Байұзақұлы Ермекбаев тағайындалды. Бұған дейін ол Қытай, Вьетнам, Солтүстік Корея сияқты елдерде Қазақстанның төтенше және өкілетті елшісі, Қазақстан Республикасы президентінің көмекшісі, Қауіпсіздік кеңесінің хатшысы қызметтерін атқарған. 2006 жылдың 40-йогінен 2018 жылдың сәуір айына дейін дін істері және азаматтық қоғам министрі болды.